өмірімнің соңында өкінгім келмейді энергиямды уақытымды жалпы күшімді дұрыс емес затқа болмашы затқа бұрыс сатқа жұмсадым деп өкінгім келмейді. осы бір ой осы бір мотив басқа адамдардың түрлі тұлғалардың биографиясын зерттеуге олар туралы оқуға итермелейді адам қашан өкінеді не оның өкінуіне әсер етеді адам өкінген кезде не істей алады өкінбес үшін не істей алады деген сұрақтар сияқты мені мазалады дәл осы тақырыпта тапқан жауабым ол өмірдегі дисбаланс егер дәл осы сәтте біздің өмірімізде дисбаланс болатын болса онда түбінде біздің өкінуіміз ол заңдылық өкінбес үшін не істеуіміз керек дисбалансты жою үшін балансты орнату үшін қандай қадамдарға баруымыз керек бірге жауап іздейік әрине бұл тақырыпқа түрлі қырынан кіруге түрлі жауап іздеуге болатын шығар бірақ менің көңілімнен шыққан мен өзімнің жеке өмірімде қолданған тәжірибеге тоқталғым келет, ол ағылшын тілінде work life баланс дейді немесе жұмыс өмір балансы егер тіктей аударатын болсақ бұл балансты орнату өте маңызды мысалға дәл қазір біз жұмыс жұмыс деп азаннан кешке шейін мүмкін ақша табуымыз да мүмкін бірақ дәл осы жолда біз отбасылық қарым қатынасты немесе денсаулықты құрбан қыламыз кейін ақша табатын шығармыз сол ақшаны сол сыйлық алу арқылы қарым қатынасты жандандыруға немесе денсаулығымызды реттеуге жамауға құртамыз сонда не үшін бұның бәрі болды сонда бұл әрекеттің пайдасы не деген заңды сұраққа келіп тірелеміз дәл осы өмір жұмыс балансы орнау үшін не істеу керек деген сұраққа келген кезде крис доның жауабы қатты ұнады ол құндылықтар жүйесімен жауап береді яғни біздің өмірімізде құндылықтар болатын болса және сол құндылықтар жүйесі ретті болатын болса онда біздің өмірімізде яғни жұмыс пен өмірдің арасында баланс бар жалпылап қарайтын болсақ негізі құндылықтар жиырмадан астам болуы мүмкін әр адам өзіне әртүрлі құндылықтар шығарады біреу үшін отбасы құнды біреу үшін тағы басқа құнды деген сияқты біз бірегей болмыз бірақ барлық адамға ортақ құндылықтарды осы бір мәселені шешу үшін реттеген кезінде төрт негізгі құндылықты анықтаған екен оның екеуі жұмыстың құндылығы екеуі өмірдің құндылығы осыларға тоқталайық жұмыстың бірінші құндылығы ол ақша ақша дегеніміз не ол жай ғана қаражат қандай да бір валюта теңге доллар емес ол жерде билік ол жерде танымалдылық ол жерде біреуді бірдеңкеге мойындату сияқты дүниелердің бәрі жатыр өзіңді маңызды сезіну осының бәрі ақша деген құндылыққа кіріп кетеді жұмысқа қатысты екінші құндылық ол мақсат яғни менде қандай да бір өмірлік миссия немесе мүдде бар мен соған ұмтыламын сол жолда бәрін құрбан етуге дайынмын бұл жұмысқа қатысты екінші құндылық өмірге қатысты құндылықтарға келетін болсақ бірінші құндылық адам адам дегеніміз ол ата анамыз жақындарымыз бауырларымыз отбасымыз бала шағамыз немесе жалпы адам күйіндегі адам кейпіндегі қандай да бір құндылықтар өмірге қатысты екінші құндылық ол көңіл көтеру немесе қуаныш яғни yani, мен өзімнің ә, көңілімді көтеру үшін қандай әрекеттерге барамын көңілімді көтеру өмірде мен үшін қаншалықты маңызды енді қараңыз әркімде осы құндылықтың реттілігі әртүрлі болуы мүмкін бір мысал қандай да бір кісі бір кәсіпкер келіссөзде отыр өте бір маңызды қомақты қаражаттың келіссөзі дәл сол сәтте отбасына немесе баласына хат келетін болса ол жауап бермей ысыра салады немесе тіпті сол жерде отбасына бір оқыс жағдай болып қалған болса да ол келіссөзді аяқтамай тұрмауы мүмкін бұл нені білдіреді оның ақша деген құндылығы адам деген құндылықтан жоғары тұрғандығын немесе мынандай болуы мүмкін оның мақсат деген құндылығы бірінші орында тұрады дәл сол мақсат деген құндылықты ол отбасын басқасында басқасын да тәрк етеді қарапайым тұрғыда өзіміздің алаш орда басқа тұлғалар сияқты бұл жерде бұнікі дұрыс мынанікі бұрыс емес деген сияқты баға беруден аулақпыз жай ғана ойлануға шақырғымыз келеді бұл құндылықтардың реті қандай болу керек біз онсыз да бірін бірімізбен -бір -бір сонымен ерекшеленеміз құндылықтарымыздың реті қандай екендігі бізге қалай шешім қабылдауымызға қандай таңдау жасайтындығымызға қатты әсер етеді біздің былайша айтқан кезде қазіргі өмір сапамыз дәл осы құндылықтардың реттілігінен енді мына тақырыпты мен бөліссем ба жоқ әлде бөліспесем ба деп да ұзақ ойландым бірақ бөлісуді жөн санадым бір байқағаным дәл осы құндылықтар призмасымен қарайтын болсақ иә мүмкін белгілі бір уақытта ақша немесе мақсат құндылық ретінде топ бастап тұратын шығар бірақ уақыт өте келе немесе қандай да бір оқыс жағдайға ұшыраған кезімізде тығырыққа тірелгенде немесе бағана айтқандай өмірдің соңына келген кезде біздің құндылықтарымыз ауысады бұл құндылықтар қатып қалмаған бірақ бұның ауысуы үшін жаңадай бір форс мажор орын алу керек екендігі өкінішті бірнеше мысалдармен бөлісіп көрейін өзім көрген өзім байқаған бәріміз білетін көбіміз кейде тіпті пір тұтатын стив джобс әлемді мойындатқан кәсіпкер былайша айтқан кезде қаражат тақырыбы құндылығы қанағаттанды десек болады одан кейін мақсат құндылығы әлемде нарықты төңкеретін өнім шығарғым келеді өзінен ұзақ өмір сүргісі келетін өнім шығарғысы келеді шығарды ол да қанағаттанды бірақ өмірінің соңында өкінді ма өкінішке қарай иә неге отбасына уақыт бөлмеген үшін жалпы қызық қарап тұрсақ біз өміріміздің соңында азырақ жұмыс істедім деп өкінбейміз бірақ бала шағамызға немесе жақындарымызға азырақ уақыт бөлдік деп өкінеміз уақыт көп бөліп қойыппын деп өкінбейміз ешқашан ол да тура солай өкінеді оның құндылығы ақша мен мақсаттан адамға ауысады тағы бір мысал ресейлік кәсіпкер тинькофф өз деңгейінде керемет кәсіпкер неше түрлі компаниялар ашқан ең соңғы компаниялардың бірі банк ашқан сол арқылы танымал болған былайша айтқан кезде forbesқа енген көп кәсіпкердің арманы болып жүрген түсіне еніп жүрген биіктіктерге жеткен сырқатқа шалдықтым қазір не дейді соңғы интервьюларын тыңдасақ мен өкінемін өмірімді осылай өткізгеніме өкінемін егер маған қайта өмір сүру мүмкіндігі беретін болса мен мүмкін басқаша өмір сүретін емін ме, дейді мен үйге келемін қызым еңбектеп жүр жұмысқа кетемін қайтып келемін сабақта жүр мектепке баратын жасқа келіп қалған кетемін келемін тұрмысқа шығып жатыр мен оның өмірінде жанында қасында болмадым мен оның өмірін өткізіп алдым деп налып отыр ең болмаса қазір немерелерінің өмірін өткізіп алмасам екен деп үміттеніп отыр қайтадан жұмыс құндылықтарынан өмір құндылығына ауысқандығын байқаймыз оның ішінде адам құндылығына өзіміздің бір мысал жакешев өздеріңіз білетіндей пром компаниясын басқарған әлемде нөмірі бірінші компанияға дейін көтерген сол кезде өзі айтады өз мен бұл компанияға кәдімгідей сендім мен еліме жеріме қызмет етіп жатырмын деп сендім яғни мақсат деген жұмыс құндылығымен жүргенін байқаймыз осы үшін бүкіл күшін бүкіл энергиясын бағанағы отбасын көңіл көтеруін бәрін қиды бәрін соған құрбан етті қаншама компания басшыларымен қаншама президенттермен ел президенттерімен кездестім дейді алайда абақтыға қамады менің істеп жатқан жұмысым менің елім үшін екен керек емес екенін түсіндім қазір айтатын қазір мен есіме алатын кездесу сол президенттермен басшылармен өткізген кездесу емес сол бір кезде уақыт тауып жолым болып баламмен балыққа барғаным дейді қараңызшы қайтадан адам құндылығына ауысқанын байқаймыз осы жерде бір мені қынжылтатын мәселе адам адам құндылығы маңызды екенін түсіну үшін осындай бір тығырыққа тірелу керек пе осындай бір салдарға ұшырау керек пе статистикалық тұрғыдан жауап іздейтін болсақ 98% адамда иә yeah осындай бір басына тимей сабақ алмайтындығымыз көрсетеді алайда екі пайыз адам өзгенің тәжірибесінен өзгенің осындай олқылығынан сабақ ала алады дәл осы арнаның көрермендері сол екі пайыз деген үмітпен мен сіздермен бөлісуді жөн санадым егер біз тығырыққа тірелмей яғни өміріміздегі дисбалансты балансқа айландыруға тырысатын болсақ ол бөлек бірақ өміріміздегі қазіргі балансты құртпауға тырысатын болсақ ол мүлдем бөлек ұтқыр ұғымдарды санамызға ұялата жүрейік